Сәлем, достар, қалайсыздар? Біз Аладдин кафесіне балалармен тамақтануға келдік. Папамыз тоже бізбен бірге. Аладдин десе Аладдин, иә, сыртын қараңыздар. А, айтпақшыдай, достар, бұның бұл жерде ойнайтын жер бар. Детский игровой бар бұл жерде. Достар, біз бірінші этажынан астына түсіп жатырмыз. Достар, біз осындай тапчанға жайғастық. Типа тапчан сияқты. Мынаны еще былай жауып қойсаңыздар болады. Тамақтанып жатырмыз. Ойнайтын жері. Әшем! Ұнады ма, Іңкәр, ойнайтын жері? Иә. Сөйлеуге уақыттары жоқ қой. Қара, қара, қара. Мен секіріп жүрмін. Так, достар, бала шағамен келетін болсаңыздар, сәл қалыңдау киіндіріп келіңіздер, қыстың күні суық болады екен іші. Алёка, жаным! Жаның кіріп жатыр ма? Мына жақта мынандай несі бар екен? Так, міне. Ойбай, ойбай. Бану, Алёканы отырсын қарсы. Күшті ма, Іңкәр? Іңкәр мені басқа жағын алып келді. Мынау жоғары жағы. Ішінің бәрі в общем осындай лабиринт, баяғыда батуты бар еді, батутын алып тастапты. Мама, лабиринтке кіріп қойдық. Иә, кән, кіріп көрейік. Маған кіруге болмайтын шығар бұл жаққа, Іңкәр. Әшем, тұрасың. Қазір ана апай көрсе, ұрсады ғой, бұл жақта ұрсады екен. Мама, Ал. кіріп тұрмын. А, жарайды, мен шықпай ақ қояйын, иә, онда, иә. Біздердің алғашқы заказдарымыз келді. Ibongo, Ibongo, уу. Қазір келеді ғой тағы да. Достар, мен Әлмансұрлардың әпшесімін. Кім деп ойлап қалмаңыздар деп айтып жатырмын. Міне, Әлмансұр осылай ойнап жүр, міне. Тик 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 тик. Біздің Айсұлтан ар жақтан сырғанамай, бер жақтан сырғанап отыр. Мына жақтан сырғанаса құлайды екен. Кел, мына жақтан сырғана, Айсұлтан. Ал. Кәусар өзіне ойнайтын жер тауып алыпты. Ал Бану ешкімге айтпай қазір мына жерге секірейін деп жатыр, достар. Негізі кіруге болмайды екен мынаның ішіне ше, үлкен адамдарға. Иә, шарик жоқ қой бұл жерде. Бұл жерде осындай андай ғой. Сухой бассейн ба? Аты қалай еді өзі? Бану өзіне күшті орын тауып алды. Мә, мен саған шариктер дайындап қоямын қазір, құлайтын шариктер. Бар. А, өгіз кетті, достар, эфирде өгіз кетті. Алико! Алико! Алико, ке! Саған шариктар дайындап қойдық, Алико. У де. Пап деп қояды ғой. Алико, давай сырғана. Давай, Алё. Қашты, қашты, қашты. Жаным, давай бол. Ой, бір сағат ойланды ғой бұл. Опа, давай. Тік тік деп қоя ма еще? Алёка, Алико, ойбай, сұмдық, ашу деген жатыр еще. «Мам» деп қояды. Ойбай, біз қайтып жатырмыз. Так, достар, бізге Аладдин кафесі ұнады. Достар, біз кафеден келдік. Іңкәр әпшем қазір сабағын оқиды. Алек, сен не істеп жатсың? Исаның сабақ оқып жатсың ба? Іңкәр, сендерге кафе ұнады ма? Достар, ана Аладдин кафесі барып демалуға тұратындай кафе екен, иә. Балалармен бірге міндетті түрде барыңыздар. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып қоюды ұмытпаңыздар. Бізге тіркеліп кетіңіздер, достар.